ата түркі халықтарына ортақ тұлға. Түркияның Стамбул қаласында Қорқыт ата мұрасын зерттеп зерделеуге арналған түркі халықтарының халықаралық симфозиумы өтті. Аталмыш шараға Қорқыт ата атындағы Қызылорда университетінің ғылыми жұмыстар және халықаралық байланыстар жөніндегі проректоры Бөрібаева Майнұр Әбілтайқызы қатысып, Қорқыт баба мұраларының тағылымын тану ортақ парызы екенін тағы бір зерттеп зерделеп қайтқан болатын. Осы орайда бүгін біздің студиямызға Майнұр Әбілтайқызы қонаққа келген болатын. Ендеше қарсы алыңыздар. Майнұр ханым, студия төріне қош келдіңіз. Сізді бүгін біздің студиямызда көріп отырғанымызға қуаныштымыз. Жалпы сөзіміздің басын осы өзіңіздің белгілі бір университетіміз, Қорқыт ата атындағы елдегі іргелі оқу орнына жақында ғана 85 жыл уақыт толған болатын. Осы әңгімеміздің әлқайсысын осы сұрақпен бастасақ. Рахмет. Шынымен де біздің Қызылорда Қорқыт ата атындағы Қызылорда университетіне осы жақында ғана ресми түрде 85 жылдық мерейтойын атап өттік. Негізі жыл басынан аталынып келе жатыр. Егер тарихқа кішкене үңілсек, 1937 жылдан басталады. Қиыр Шығыс Корея педагогикалық институтының осында эвакуацияланып, Қызылорда педагогикалық институты құрылған болатын. Одан кейін әр кезеңдерді өтіп, біздің университет, мысалы 41-45 жылдар Киев-Харьков институттарының эвакуацияны өтіп, сол университеттің базасында қызмет жасаған болатын. Әрі қарай мына Жамбыл гидромелиоративтік институт осында ашылған болатын. Сөйтіп келе-келе 2020 жылы барлық осы өңірдегі филиалдар десек болады, институттар бірігіп, Қорқыт ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университеті коммерциялық емес акционерлік қоғам болып қайта құрылған болатын. Қазіргі таңда біз ректорымыз, басқарма төрағасы ректор Бейбіткүл Сәрсенханқызы Каримованың басшылығымен жұмыс істеп келе жатырмыз. Биыл 85 жылдық осындай мерейтойымызды бірінші түлектер форумын өткізіп, ардагерлер форумын өткізіп, одан кейін облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев, одан кейін ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек және тағы да басқа тұлғаларымыз, ардагерлеріміз, профессорлық оқытушы құрам қосылып, жиылып, бір жақсы шара еске алу, университеттің тарихын алу, алдағы жоспарларды нақтылап айқындап алу бойынша форсайт сессия өткізіп, сонда бір шара жақсы өткіздік. Енді әрине алда бізде мақсат өте көп. Негізі университет бізде 4 бағытта жұмыс істейтіндігі болады. Ол бірінші бағыт жаңағы академиялық мәселелер жөніндегі бағыт. Ол жаңағы негізі осы нарыққа бәсекеге қабілетті кадрларды даярлау, ол біздің ең бірінші міндетіміз. Сондықтан оқу үдерісі бізде бірінші алда тұрған мәселе. Екінші бағытымыз мына ғылым және инновация жағын дамыту, ғалымдарды қолдап, олардың жасалынып жатқан әртүрлі ғылыми жаңашылдықтарын, өнертапқыштарын ары қарай біздің міндетіміз жетілдіріп, өңірге, елге, шетелге таныту. Келесі бағыт бізде халықаралық қатынастарды дамыту. Университетке университеттің білім алушылары мен ғалым оқытушыларын шетелге шығарып қана қоймай, әртүрлі жаңағы тағылымдама деп жатамыз ғой, оқу академиялық ұтқырлық бойынша шығарып жатпай, осы өңірге, осы біздің университетке әлемнің мықты ғалымдарын, мықты оқытушыларын, сонымен қатар білім алушыларды, шетелдік азаматтарды тарту. Сол бағытта халықаралық қатынастар жөніндегі бағыт бізде жұмыс істеп келе жатыр. Одан кейін ең маңызды миссия деуге болады университеттің. Төртінші бағытты айтсам да, ол ең бірінші алдағы тұрған бағыт, ол әр университеттердің үшінші миссиясы деп аталады. Ол жаңа әлеуметтік тәрбие жұмысын жүргізу. Өйткені біз ең бірінші, әрине, осы елін сүйетін азаматтар тәрбиелеуіміз керек. Одан кейін өзіміздің білім алушыларымыздың, оқытушыларымыздың әлеуметтік жағдайын жасап, жаңағы әр түрлі шаралар өткізіп, елге сондай жаңағы азаматтық белсенді жас буынды тәрбиелеуіміз. Сонда ғана біздің еліміз, болашағымыз әрине
мықты болады. Сондықтан осындай бағыттарда жұмыс деп жатырмыз. Жалпы бағамдай білгендерге 85 жыл аз уақыт емес, иә, өзіңіз де білесіз. Жалпы осы 85 жылдың аясында университет қандай жетістіктерге жетіп, және алда өзінің болашағы үшін қандай тың бастамалар көтермек? Соған тоқталсаңыз. Әрине, 85 жылда жетістіктер өте көп, оның бәрін айта беру өте қиын. Егер былай салыстырсақ, мына Еуропа елдерінде жалпы шет елдерде университеттің ескі университет болса, ол сонымен өзі құнды екен. Мысалы, мына Стамбул университеті 16 ғасырда құрылған екен. Өзіміз білетіндей, мына Италия, Испанияда Кордоба университеттері, Барселона университеттері, оларды сол 15-16 ғасырда құрылған университеттер. Олар да сол Оксфорд, Кембридж деп жатамыз ғой. Университет не құрлы ескілеу болса, сол құрлы ол мықты болады. Өйткені сол ғасырда оның ғылыми мектептері қалыптасады. Оның түлектері көбейе, түлектері келіп қызмет жасап, әлемге әйгілі болады. Ғылыми жаңалықтар көп болады онда университеттің. Сондықтан 85 жылда енді соңғы 3 жылда болған айта кетейін, алдағы жылдармен салыстырғанда, мысалы, соңғы 3 жылда бізде қазіргі таңда бізде 9000-нан астам студентіміз бар, білім алушыларымыз бар. Ол 3 бағытта бакалавриат, магистратура, докторантура бойынша жылдан жылға білім беру бағдарламалар бізде артып келе жатыр, көбейіп келе жатыр. Ол не деген сөз? Ол жаңағы осы өңірге керек, өңірге, жалпы Қазақстанға, осы экономикаға керек, бәсеке қабілетті кадрлардың керектігі. Сондықтан ол кадрлы керектік болғаннан кейін бізде сұраныс болса, бізде сондай бағдарлама жасаймыз. Сол мамандарға да даярлаймыз, сондай білім алушыларды қабылдаймыз мектептен кейін, мысалы. Сондықтан жылдан жылға артып келе жатыр, ол да өте жақсы үдеріс деп ойлаймын. Одан кейін бізде ең жаңағы бұл өңірдің аты өңір ғой, енді өңір болғаннан кейін бізде жастарымыз, абитуриенттеріміз, жас буынымыз жаңағы үлкен қалаларда оқығысы келеді. Мысалы, жаңағы столица деп жатамыз, иә, жаңағы шетелдерге шыққысы келеді, байланыс жасап, иә, жан жақты шетелдерге кетіп қалғысы келеді, оқығысы келеді. Ал бізде өңірде міне жылдан жылға ешқайда қайтпай осы өңірде оқысам екен, осы өңірге пайдам тигізсем екен деп қалып жатқан жастар да жетеді, жастар жетеді, жеткілікті. Сондықтан ол университеттің мықтылығы деп ойлаймын, жаңа ғылыми және әлеуеттің мықтылығы, потенциалының. Одан кейін мына профессорлық оқытушы құрамының әрине профессионализмі. Сондықтан бізде қазір жылдан жылға өсіп келе жатыр студенттер саны. Енді ғылыми жаңалығынан айтсақ, бізде қазір әлемге уже танымал болды деп айтуға болады біздің ғалымдар. Өйткені мына өңірге ауыл шаруашылық пен мынау жан жақты саланы қамтып отырды, иә. Ауыл шаруашылығы бағыты бойынша, мысалы, экология, Арал өңірі болғаннан кейін қасымызда экология бағыты бойынша, одан кейін мына Қызылорда облысының өңірінде енді өзі білесіз, жаңа мұнай, газ, мұнай ісі жақсы дамыған, одан кейін кен, тау кен әртүрлі нелер бар, кәсіптік жүйелер бар, иә. Сол үшін біз осы өңірге де сондай мамандар даярлағаннан кейін әрине ғалымдарымызда осы салада мықты ғылыми жаңашылдар жасап жатыр. Қазіргі таңда, мысалы, мынау халықаралық деңгейде орындалып жатқан жобамыз бар. Ол жаңағы Португалия, Лиссабон университетімен және басқа да Еуропа университетімен бірге біздің ғалымдар, мысалы, қазір мынау Қызылорда өңірінде жантақ деген шөп өседі. Сол шөптің өзінің бір өзгешелігі, қасиеті бар. Қасиеті бар, иә. Адамның ағзасында, организміне қажет ететін қасиеті бар. Соны мына шетелдік ғалымдармен біздің Қорқыт Ата атындағы университетінің ғалымдары, Альцгеймер, Паркинсон деген аурулар бар. Ол қазір жасарып бара жатыр. Егер бұрын ол ана үлкен кісілердің, қариялардың аурулары болса, қазір жасарып келе жатыр, уже 30-дан асып барған, оны әлем деген тенденция ғой. 30-дан асқан жастар аура бастап жатыр Альцгеймер, Паркинсон ауруларымен. Сол аурулардың алдын алу мақсатында сондай зерттеулер жүріп жатыр. Жаңа жантақ шөбінен
қасиетінің арқасында. Екінші бағыт археологиялық жобалар өте мықты дамып келатыр, мектеп қалыптасқан. Өйткені қазір өзіңіз білесіңіз Қызылорда облысында өте көп көне қала болғаннан кейін, көне өңір болғаннан кейін, сыр елі болғаннан кейін өте бұл жақта археологиялық қазбалар әлі зерттеуді қажет етеді. Әлі ашылмаған зерттелмеген жерлер көп. Одан кейін әртүрлі археологиялық ескерткіштер көп бізде. Сондықтан осы мектеп мықты қалыптасып, өзінің әлем деңгейінде орын тапқан біздің археологтар. Қазіргі таңда, мысалы, Тюбинген университеті мен Германияның зерттеушілерімен бірге қосылып, біздің ғалымдарымыз жаңағы Жанкент қаласын, көне қаласын зерттеп, қазбаларын жүргізіп, әлі де ол жұмыс тоқтай қойған жоқ. Сондай жұмыстар жүріп жатыр. Одан кейін мынау ауыл шаруашылығы жағын айттық қой. Сол жағынан да біздің ғалымдарымыз жаңағы әртүрлі өсімдіктерді селекциялау дейміз, зерновой культура, жаңағы селекциялау жасау. Өзінің бақыты бойынша бөліп, жаңа сорт шығару жағын ойластырып жатқан патенттеріміз бар. Және енді ол экология, жаңағы арал өңіріне байланысты зерттеулер ол әрине өзімен өз жүреді. Өйткені осы өңірде болғаннан кейін экологияны зерттейтін бізде ғалымдар, биолог-химиктер ғалымдарымыз да өз үлесін қосып келе жатыр ғылымға. Жалпы жаңа жоғарыда өзіміз айтып кеттік, осы аталмыш университеттің, яғни Қорқыт бабамыз туралы Түркия қаласында, яғни Стамбул қаласында арнайы симфозиум өткен болатын. Осы шараға қанша мемлекет қатысты, және осы шарадағы ерекшеліктер қандай, сол турасына тоқтала өтсеңіз, негізде миссиясын айтып. Шынымен де біз университетіміз Қорқыт ата атындағы Қызылорда университеті деген атауына өте мақтан тұтамыз. Өйткені Қорқыт ата түркі әлеміне ортақ тұлға екенінің ол енді бірнеше мемлекеттер қазір мойындап отыр. Соның бір көрінісі деп, куәсі деп айтсам болады. Осы 9 қарашада өзім барып келдім. Қазақстанда қорқыттанушы ғалым бар, белгілі филология ғылымдарының докторы, халықаралық Түркістан университетінің ғалым профессоры Шәкір Ибраев деген ғалым екеміз барып келді Қазақстаннан жаңағы делегация болып. Сондағы көргенім, білгенім, барлық ғалымдар жиналып жаңа Өзбекстан, Қырғызстан, Қазақстан, Түркия, Әзірбайжан, жан жақтан 5 елдің ғалымдары жиналып, мықты-мықты Қорқыт ата біздің тұлға, Қорқыт ата бізге ортақ тұлға, Қорқыт атаның бізде мынандай еңбектері бар деп сонда жақсы-жақсы мықты баяндамалар жасады. Ол жерде әрине мен өз басым біз мақтанышымыз біздің университетімізде филология ғылымдарының докторы профессор Бағдат Карбозұлының жетекшілігімен ғылыми зерттеу орталығы Қорқыттан орталығы жұмыс істеп жатыр. Сол зерттеу орталықтың еңбектерін сол жерде паш етіп, сол жерде көрсетіп, осындай зерттеулер бар екен атап өтіп, сол жерде баяндама жасадым. Сондықтан әрине Қорқыт атаның мұрасы әлі де алда талай зерттеуді қажет етеді. Өйткені әлі ашылмаған сан қилы құпиялары бар. Құпиялары көп. Сондықтан әлі зерттеулі жалғастырады деп ойлаймыз. Жалпы қазіргі таңда да осы Қорқыт бабамыз туралы пікірлер сан саққа бөлінеді. Біреулер оны миф, жай аңыз десе, ал енді бір тарап жоқ, ол жан шынымен де жанды дүниеде болған кісі, өмір бақи өмір іздеген, өлмейтіндей көрінген бір адам болған деген, баба болған деген сияқты пікірлер бар. Ғылыми тұрғыда өзіңіз қандай ой айтар едіңіз бұл пікірлерге? Енді оны ғылыми тұрғыдан келсем, үйтіп болған болмаған деп айта беруге болмайды. Оның бәрі әртүрлі жәдігерлер бар бізде. Мысалы көне жазба ескерткіштері бар, жазба ескерткіштері бар, әртүрлі археологиялық қазбаларда табылып жатқан ескерткіштері бар. Сол ескерткіштерде ғалымдар оны жайдан жай ғана келе қоймайды, осындай тұлға болған екен, осындай түркі әлеміне тұлға болған екен, осындай мифтері, осындай әлгі нақыл сөздері болған екен, оның қобыз ба немесе домбыра ма, мысалы біз оны қобыз ойнап отырған образында елестетсек, солай өзімізге осы жерде барлық жерде сөйтіп көрсек, мысалы жаңа Түркияға барып келгенде көргенім, ешқандай қобыз туралы представление оларда жоқ.
Қорқыт атаның қолында домбыра, түркше оны. Яғни түрленіп кеткен, Қорқыт бабам, сол жаққа барғанда. Сондай деп елестетеді мысалы, бірақ оны жай ауызша айта қоймай, ол ғылыми дәлелденген нәрсе, Қорқыт ата болған жаңа мифтері де бар, өзінің аңыздары да мысалы, Қорқыт ата туралы, оның бәрі жазба ескерткіштерде, археологиялық, әртүрлі табылып жатқан ескерткіштерде бәрі ғалымдар сонымен келеді ғылымға. Сонымен олар жаңа себеп болады. Жалпы өзіңіз осы ғылым саласында еңбек етіп жүргеніңізге 20-21 жылдың аралығындағы уақыт болып қалған екен. Осы жылдар аралығында жаңағыдай өзіміздің университетке елімізге қалтықсыз қызмет етіп келе жатырсыз. Жалпы бұндай ғылым саласына бет бұруыңызға жалпы кім себепкер болды? Соған тоқталсаңыз. Қызық сұрақ екен. Енді мен осы ғылымда жүргеніме 21 жыл болды. Осы университетке түскелі бері бірінші курстан бастап, әрине өмірде бір жақсы десем болады, өмірімде жақсы бір кездескен адам ұстазым, ғылыми ұстазым мысалы, сол ғылыми ұстазыма, ғылыми жетекшіме алғысымды айтам, өйткені өзінің жаңағы профессионализміне, шеберлігіне, өзінің ғылымға деген өзінің сүйіспеншілігін маған жаңа бере білді, маған жеткізе білді, артынан жетектей білді. Ондай ұстазға әрине мың алғыс, мың тағзым жасау керек. Артынан жетектеп жүрген егер ұстазың болса, ұстаз болса, сонда шәкірт тәрбиелейім деп жүрген шәкірт тәрбиелеу оңай емес қазіргі заманда. Өйткені әл шәкірт өзінің ұстазының артынан ере қоймайды. Өйткені тың дүниелермен қызықтыра білуі керек. Әртүрлі тың дүниелермен қызықтыра білуі. Сондықтан әрине ең бірінші мектепте маған негіз берген, база берген өз мұғалімдеріме, оқытушылар мұғалімдеріме алғыс айтам. Екінші жаңа ғылыми жетекшіме алғысымды айтам. Сол кісі мен ғылымға алып келген. Жалпы біздің өңіріміздегі ғылым білім саласында көзқарасыңыз қалай? Қандай деңгейде дамып келе жатыр жалпы? Қазір енді осы ғылым білімдің дамуы туралы айтсақ, қазір ең жақсы кезеңді негізі біз көріп отырмыз, ең жақсы кезеңді өмір сүріп отырмыз. Өйткені мемлекет тарапынан қаншама қаржыландыру қазір құйылып атыр, келіп атыр. Мысалы, ғылыммен айналсам, білім беру жаңағы ортасында жұмыс істеймін деген адамға, ұстазға, оқытушыға, немесе ғалымға өте үлкен жақсы нәрселер жасалып жатыр. Ерінбей, соған барам, соған істеймін десем, қазір өте көп. Өйткені мысалы, біздің президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев өз айтқан, әр бір айтқан сөзінің бәрін орындап, мысалы, 19 жылдан бастап, бізде қаржыландыру 2-3 есе артты ғылымға. Жыл сайын 1000 грант беріледі жастарға, именно жастарға беріледі, 40 жасқа дейінгі. Ол керемет құбынды. Бұрын ондай болмаған мысалы. Шетелге 500 жас ғалым жіберіліп атыр. Жас ғалым емес, оның ішінде 500 ғалым әлемнің мақты-мақты университеттерінде тағылымдамадан өту үшін мысалы. Ол да бір керемет, жақсы бізге бір жаңалық болды. Одан кейін грант қаржыландыру әртүрлі жобаларға. Одан кейін біз әрине осы мемлекеттің бергеніне ғана сеніп қана, содан күтіп қана отырмаймыз. Мысалы, университетте өз жас ғалымдарын қолдап, жалпы ғалымдарды қолдап, әртүрлі осында қаржыландыру көрсетіп жатыр. Соның ішінде айта кетейік, мысалы, былтырдан басталды ол үрдіс. Ректоріміздің жас ғалымдарға арналған грант берілді. 10 миллион, оның көлемі. Енді биылда сондай бізде конкурс жариялым жатыр. Қазір жылдың аяғында нәтижесі белгілі болады. Жас ғалымдарды тағы да ынталандырамыз. Ынталандыру деп аталады ол жас ғалымдарды. Одан кейін мынау жаңа лабораториялық базаны университет өз қаржысынан толықтырып, жаңа әлемге мықты-мықты деген әртүрлі жабдықтармен лабораторияны жабдықтап, біз ғалымдарға осындай жағдай жасалып жатыр. Ол өз қаржымыздан да шығып жатырмыз. Оны айта кету керек. Негізі қазір өте жақсы бір кезеңде өмір сүріп жатырмыз біз. Білім ғылымның саласының дамыған кезеңінде дейсіз ғой. Жастар ерінбесе болды, ғалымдарымыздың шабыты таусылмаса болды. Әйтпесе қаржы жағынан, басқа қолдау жағынан өте жақсы қолдау келе жатыр. Жалпы сөз соңында алдағы күннің уақыт еншісіне қойып отырған жоспарларыңызбен бөлісе кетсеңіз.
Енді проректор ретінде айтатын болсам, әрине бізде өте көп жоспар университетті жаңағы жоғары деңгейге көтеру бойынша. Айтпақшы, айта кетейін дегенім, биылғы біздің жақсы нәтижеміз осы Қорқыт ататында Қызылорда университеті, Азия университеттің ішінде ол жерде 700-ден астам университеттер әлемдік рейтингте бар. Сол әлемдік рейтингтегі Азия елдерінің ішінде топ 100-дік ең мықты университеттер қатарына енді. Ол да біз үшін өте жақсы дүрес, ол бізге бір мотивация береді, ары қарай жұмыс істеуге. Енді қазіргі алдағы 85 жылды бүйтіп қорыта келгендегі алдағы жоспарымыз, әрине біз бәсекеге қабілетті кадрларды даярлауды тоқтатпаймыз, ары қарай ол жалғаса береді. Екінші, мынау шетелдің мықты-мықты университеттерінің филиалы немесе жаңағы өкілеттігі, представительство дейді ғой, соны ашу мақсат тұр. Енді қазір біздің ең бір мақсатымыз осы Сеул ғылым және технология университеті бізге сондай бір өздерінің ұсынысымен шыққан болатын. Ол жаңа 31 қазанда үлкен Кореядан келген делегация келіп ұсыныстарын айтып, сөйтіп бізбен осындай меморандумға қол қойып кеткен болатынбыз. Қазір сол Сеул ғылым және технология университетінің IT саласы бойынша бізде келесі жылы жоғары мектеп ашылатын болады. Енді оны жаңағы сондай мықты деңгейдегі IT саласы бойынша бізде мысалы барлық қазір гаджет, техниканың бәрі, барлық дүние дамыған, дамыған, ол бізде қайдан келіп жатыр жаңағы? Япония, Южная Корея, мысалы, енді одан кейін Қытай дейікші, сол жақтан келіп жатқан, ол жақта ол қатты дамып кеткен, сондықтан біз әрине қуанамыз. Қазір енді сол жұмысты жалғастырып, келесі жылы сондай бір жақсы жаңалық болады деп ойлаймын. Осы өңірге жақсы талантты жас қауымда, жас білім алушыларды, абитуриенттерді тарту қалдыру үшін, одан кейін мен ойлаймын, жаңа Сеул университетінің IT саласы бойынша біз егер осында ашатын болсақ, жоғары мектебін, онда бізге басқа өңірлерден де осында жастар тартылып келеді деп ойлаймын. Майнұр ханым, рахмет, бүгін студия төрінен табылып, мазмұнды сұхбат бөліп өткеніңізге. Алдағы жұмыстарыңызға тек қана сәттіліктер, табыс тілейміз. Өздеріңіз тәрбиелейтін шәкірттеріңіз жеңісті, жемісті болып, университеттеріңіздің аттарын жоғары дәрежеде көрсете берулерін тілеймін. Аман болыңыз.